достар. Сәлем достар, біздің каналға қош келдіңіздер. Бізде бүгін далада күшті жіп-жілі болды. Біз қазір Аякош екеміз күшті челлендж істейін деп тұрып. Ол қандай челлендж, айтшы? Ол пөпелетін тамақмен тамақтанамыз. Иә, біз бүгін мысық жүгіріп өтті. Қарқынышты болып кетті ғой. Біз бүгін бөпелердің тамағымен тамақтанамыз, өйткені Аякош бізде бөпе. Обай, бөпе, қой. Біздің Аякош бөпе, бөпелердің тамағын жегісі келеді, және мен де оған көмектесемін, мен де бөпелердің тамағын жақсы көремін. Сонымен біз қазір екеуміз Магнумге барып... Не болса? Біз екеуміз Магнумге барып, бөпелердің тамағын алып аламыз да, оларды ням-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 ням деп ішейміз. Ал сіздер видеоның соңына дейін көріп, дәл осы жерде бізге лайк басып кетіңіздер. Бізбен бірге кеттік. Вау, біз Магнумнан бірақ шықтық. Сиқыр болып кетті ғой, иә? Қалай телефон сөйтеді, Магнумнан бірақ шықтық біз, иә? Кеттік па? Кеттік! Жоқ. Біз бөпелердің тамағын іздеп жүрік. Кәдімгі бөпелер жейтін Агуша сондайларды. Жүр! Біз табылмай тұр. Ана, келесі нені көрекші, Аякош. Біз бөпелердің заттарын көп алмайтын болғасын, білмей аттырық. Мә, қалай іздейді, а? Қалай іздейді, өсе пысық қыз екен өзі. Оу! Осылай іздеп жүр жүгіріп. Вау, Аякош тапты, міне, молодец. Міне, бөпелердің дамағы. Қызық, күшті, біз тек қана Агуш аламыз. Не таптың? Печенье, детское печенье дейді. О, болды, давай аламыз. Нағыра, біз жаңа печенье алдық па? Мияқта да күшті-күшті печеньелер бар екен. Тоже печенье ішінде. Түрлі фигуралармен жасалған печеньелер бар екен. Аламыз ба деп айтайын десем, Аякош қолымнан уже жұлып алды. Аякош өзі тауып беріп жатыр бәрін. Нау не, нау? Көрекші нау не? Көпешекті. Яблоко, малина, фруктовый, бірдене дейді. Нау не, нау? Мен бұндай балдарға алып көрген жоқпын. Алып көрек, е? Жек көрек. Бөпелердің көп жейтіні осындай банкі. Банкідегі пюре. И Аякош уже біреуін алып тұр екен. Осының біреуін алып көрек, е? Не, осындайын алдым Агуша. Грушасын. Сондай сок аласың ба сен? Мен өзіме басқаша сок алам, сен осындайын ала бер. Осындай сок алып, Аякош. Мен өзімен мынандай кішкентай сокты алғым келіп тұр. Кішкентай бөпелерге, 4 айлық бөпелерге сок дейді алмадан жасалған. Мен осыны аламын. И Аякош екеміз бір-бір соктан алып алдық. Та көрек не бар екенін. Мына жерден біз бірдеңе көріп тұрық. Новыйдан шыққан ба? Ойшы, мен де бұндайды балдарыма берген жоқпын. Біз білмейміз бұның не екенін. Кусочки фруктовые дейді. Аякош, аламыз ба? Көреміз ба? Алмаймыз. Неге? Көрек та не екенін? Қызық болып тұр маған? Сәйкен. Әвай, алып көрек. О, мынандай күшті нәрсе тауып алдым. Тоже бөпелерге арналған. 12 айдан бастап жүйге болады дейді, білмейм наның не екенін, батончик дейді, түрі мынандай дейді, өшін осыны таламыз, көреміз жеп, не нәрсе екенін. О, міне, менде тағы мынандай хлебці көріп тұрмын. Тоже рисовый перекус дейді, тоже біз бұндай алып көрген жоқпыз, бұнда дәмін көргіміз кеп тұр. И біз екі печенье алыппыз. Науда печенье. Енді мынаның орнына мен кукуруз көріп тұрмын, детский, соны алғым келіп тұр. Міне, Аякош айтты, и то маған біз мама екі печенье алдық. Жүгері кукуруз екен, иә? Міне, осындай кукуруз дейді. Осын алып көреміз. Осындай кукуруз алдық. Достар, мен көбелетін тамақ көп алдым. Қазір екі балық көрсетемін. Видеоның соңына дейін көріңіздер.
айтпақсы өседе, айтпақсы көмесе. Ал достар, біз бөпелердің тамағын жеуді бастаймыз. Аякуш бірінші осы затты көрем дейді. Аякуш көрсетші. Сәне, қанды әйді көрсетші, бірінші көрсетші. Көрін көрсетші. Көрін көрсетші бейін осындай. Мармелад ба, бірдіне білмейін түсін берін. Мә, уже иісі келі атыр күшті, еш шығы атыр. Е, сайдың келген, не шығы атыр ішінен. Ішінен міне осындай зат шықты, тағам. Нау, мармелад. Қандай екен, аякуш сағынады ма? Қанады ма? Қан, мен де жек көрен. Білмеймізі, клубдикадан жасалған дейді, біз бұны біле алмадық, не екенін, саған ұнаған жоқ па? Дәмі өте түсініксіз, бір тәтті бір дәм шығады, бірақ жеуге, білмей біз бұны жей алмадық, енді балалар қайтып жейтінен. Өшін бізге бұл ұнамады, жи алмады. Бізді мәне осындай ашып көргісі кеп тұр. Бұл бізде батончик дейді. Түрлер әдзен бұл тұрақта білмейм. Дәмаған дай болатын. Анаға мармеладды. Біз мөлдім жи алмадық. Мұл қандай болатын. Қалай күшін екен? Қанды? Мәне түрі осындай. Және оның дәмін көрек. Достар, мұна тағамда бізге ұнамады, біз бұны жей алмады. Білмейм, балалар бұны қалай жейтінін. Түрі осындай, және... Келесі. Осындай... Кукурузнай палатке. Осындай кукурузды көргісі еттір аякуштың. Бұл бізге точно ұнай шығар деп ойлаймыз. Үшінде осында кішкенте-кішкенте кукуруздар бар екен. Маған ұнатым бұл кукуруз. Кәдімгі үлкендерге арналған турақ сондай кукуруз тек кішкене қанта аздау. Аздау емес, вообще қанты жоғойдым. Және аякушға ең бірінші рет бөпенің тамақтары ұнаватыр. Жынақ екеу мүлде ұнамавет. Чисті сияқты қытырлай жейдеткен ұнды балалар негізе. Шамал-шамал дәм шығып келетті, бірақ ол дәм жоқ өп кетет. Білмеймет, сендір алмайым. Мұш тұзы аз, сұсын қант аз болғасын, сондай дәм шығады шығады. Енді су ішіп алайық. О, енді су ішіп алайық. Мен осындай сок алғанмын бөпелерске. Ал аякуш осындай вода и сок. Агушаның согын алды, және мен оған ашып берем. Ашып берем ба? Бұл абаспай болмын. Енді қалай ашып? Түк күтем. Достар, тәмі күстіген. Лайк, лайк, лайк паскетіңіздер. Лайк паскетіңіздер дейді, тәмі күшті дейді. Енді соқтардың дәмі міндетті түрде күшті болады шығар енді. Қадымға біз үші жүрген шоқ, үшқандай разницасы жоқ. Қан сен күнің дәмін көрін? Ашылу ұқиын екен. Сен көпші дәмі жоқ көй? Мәлі де ба. Мұнаның дәмі нен, наның дәмі тәтті. Нәді, дөлмейді дәм дәмі жоқ. Е? Е. Сәй өзімдік ұнады ма? Е. Алмаған өзімдік ұнады. Келесі біз
полезный перекус. Хлебцы, не хлебцы. Осыны жеп көріңіз кеп тұр. Айтайын, бұның да дәмі жоқ шығар. Тұзы, қанты аз болғаннан кейін дәмі де болмайды деп ойлаймын. Бірге көреміз. Айттым ғой, иісі де жоқ. Бұл маған ұнады. Мен күшті екен. Бір әдемі дәм келатады. Жоқ болып кетеді. Дәмі аз дей ма, ондайды мен де түсіндіре алмаймын, бірақ күшті қытырлап әдемі екен. Неге аяны саған ұнамады ма не? Мәне күшті достар, нама ұнады. Күшті екен. Достар, маған ұнаған жоқ. Ой, тәте чипсы. Маған ұнады. Маған ұнады, мен күшті екен. Чипсы сияқты. Кәдімгі дей. Я, чипсы сияқты қытырлап күшті. Кішкентай балдарға кәдімгі күшті екен. Рахат екен, қытырлатып отырады. Ойбай, бұбам, бұл кеттің өт. Достар, бізде зат азайып баратыр. Енді біз осындай кашаның дәмін көргіміз келіптір. Бұл бізде осындай баночкадегі каша, пюре. Бұны ашқан кезде пух деген дыбыс шығу керек. Кәне бәріміз дайындаламыз, және тыңдаймыз. Опа! Кім естіді, комментарияға қол көтереміз. Дәмі ұнайды, және бұл өте күшті дәмі. Груша. 4 айлық тарналған груша. Мұнаның дәмі әдзем екен пюресінің. Күшті екен, е? Алдыстар, біздің заттарымыз азайып бара жатыр. Және біз келесін дәмін көретін зат ол. Осындай. Тоже мармелад па. Они? Және бізге бұл да. Бұны аякөш жей алмады. Сондықтан бұны күчік деп мұна жаққа қоя саламыз. Достар, келесі мұнан көрейік. Отыр, отыр, бағыр жүрді, аяқ көш қорқып кеттім. Бұл кәдімгі печенье. Әр түрлі формадағы печенье олар. Үш бұрыш, домалақ. О! Дәмі деген күш деген. Бізге қатты ұнады. Және мен печеньемен қосып ішетін, соғын таусылып қалды. Ал менікі таусылған жоқ әлі көп. Әй күш пысық қой, дәу соғы алып алып, молодец. Достар, мен ең жетті ақылсан сіпті боламыз. Ойбай! Ойбай, не болды? Ақылсан көп сіп болып. Қалдан ол. Күшті? Бірақ мен бұны жия алмаймын балалардың, бұл бейлердің тамағын. Сизін. Ақын? Не.
Достар осынша бөпелердің тамағын жеп көрдік. Достар, біз осынша бөпелердің заттарын жеп, тамақтарын жеп көрдік. Және олардың екеуі ма, үшеуі ма бізге мүлде ұнамай қалды. Негізі олар өте пайдалы, тек бізге дәмдері сәйкес келмеді, енді біз үлкен болғандықтан. Сонымен осы видео сіздерге ұнады деген ойдамыз. Ұнаса бізге комментария жазып, лайк қойып. Смайлықпен сұяқ қойып, келесі видеода кездескенше, сау болыңыздар! Смайлық қойып кетіңіздер, жүрек қойып кетіңіздер деп жатыр комментарияда. Сау болыңыздар!